Ассалаумағалейкум, достар! Сенімен мен, Ержан, інім Балабатырдың арнасында. Інім Балабатыр кішігірім ауырып қалды, достар. Соған орай мен бүгінгі видеоны көрсетуді шештім сендерге. Бұл тайный магазин, достар, шығады ау деген тайный магазин. Білесіңдер, үш этапқа бөліп тұрып шығарған еді ғой жолбарыс киімді. Дәл сондай тайный магазин бізге де шығуы мүмкін. Видео басталмас бұрын арнаға тіркеліп, колокольчикті басып кетіңдер. Скоро, достар, бүгін сағат 10-да Бплей арнасында 120 мың алмазға битва стримеров болады, достар. Қазақстандағы ең алғашқы битва стримеров 120 мың алмазға, достар. Мынау біздің регион емес, Индонезиядағы регион. Қазір көреміз ол жақтағы тайный магазин. Қара водолазка, достар, қараңдар, қара водолазка. Ұлттарды жылап алыңдар тағы да бір. Сол Бплейден ұтқан 120 мың алмазды біз өз оқырмандарымызға прокачка түсіріп беруіміз керек, ұмытпаңдар. Сол себепті менің арнама тіркеліп кетіңдер, Ереке KZ, және де інімнің де арнасына тіркеліп жүріңдер, достар. Ал қараңдар, тайный магазинде не бар? Просто топ тайный магазин егер бізге шықса, достар, қараңдар, ё-моё. Біріншісінде трон бар және мына жақта нені алуға болады? Екіншісінде қара водолазка 77 алмазға. Ұлттар, ұлттар, қайдасыңдар? Жазыңдаршы. Мына Free Fire не істеп жатыр өзі, вообще түсінбедім. Қара водолазка, йоу, бізге шыға ма, шықпай ма, қалай ойлайсыңдар, достар? Бізге шыға ма? Шығады десеңдер, шығады деп жазыңдар, шықпайды десеңдер, шықпайды деп жазып кетіңдер комментарийға, достар. Қара водолазка, ё-моё, просто шықса, бізге просто топ болады. Білмеймін, бүгін негізі, бүгін емес, осы айда негізі бір осындай мини шығу керек тұғын. Білмеймін, шыға ма, шықпай ма, точно инфа жоқ. Үшіншісі этапта, қараңдар, не бар? Ебой, просто топ қой мынау. Болады енді, маған қара водолазка ұнап тұр, но бұл өзімде бар, бірақ ұнады, көбісіне жоқ. Алуға болады деп ойлаймын. Естеріңде болса, 400 алмазға бәрін алған едік қой жолбарыс шыққан кезде, кімнің есінде? Дәл сондай болайын деп тұр ғой бұл да. Короче, 400 алмазға бәрін тонап кетеміз. Әдемі ма? Видеоны ұнаса, подписка жасап, лайк басып, колокольчик басып кетіңдер. Тағы да осындай видеолар шығарып тұрамыз. Тайный магазин, достар, бұл. Күтейік, бізге де шығуы мүмкін, достар. Және де Бплей арнасында бүгін 120 мың алмазға таласатын боламыз, стримерлер, достар. Қолдау көрсетіп кетіңдер. Бплей арнасында сағат 10-да болады. Барлықтарыңды сол жақта күтемін, достар. Інім Балабатыр қазірше ауырып жүр, өзім видео салып жүремін қолымнан келгенше. Және де күніге менде турнир, білесіңдер. Кім қатысқысы келеді, ссылканы тастап кетемін описанияға, сол жерге жазыңдар. Бүгін болмайды, ертең күнделікті кешкі сағат 10-да болады тайный магазин. Білесіңдер, уже үш төрт рет уже нашар шығып жатыр. Осы бір топ болатын шығар енді жаңа жылға орай. Шықса, просто топ болады, шықпаса, білмеймін енді, достар. Барлықтарыңа рахмет. Өз ойларыңды комментарийға жазып кетіңдер, достар. Көп көп рахмет.